Сәлем достар, мен бүгін әртүрлі жеміс-жидектерден осындай компот дайындадым. Егер видеом ұнаса, каналыма жазылып, лайк басып кетіңіздер. Видеомды соңына дейін қараңыздар. Алдымен осындай мен жеміс-жидектердің барлығын жуып тазалап, осындай бөліктерге бөліп алдым. Және банкымызды жақсылап жуып, ас содасымен тазалап, осындай мантаваркаға парлап, крышкаларын да буға парлап аламыз. Міне қыздар, біз банкылардың барлығын буға парлап алдық. Енді дайындап қойған алмамызды осылай банкыларға салып шығамыз. Егер де сіздер бүтіндей салсаңыздар, олар өз еріктеріңіз. Менің алмам үлкен болғандықтан мен осындай 6-7 бөліктерге бөліп салдым. Әр үй бикесінің банкі жабу тәсілі әртүрлі болғандықтан, сізде өзіңіздің банкі жабу тәсілін комментария бөліміне жазып кетсеңіз болады. Егер Қазақстанның дамуына үлесіңізді қосамын десеңіз, менің каналыма жазылып, лайк басып, комментарий бөліміне өз пікіріңізді жазып қалдырыңыз. Қыздар, егер де сіздерде басқа да жеміс-жидектер болса, оны да қосып, осындай банкі жабуыңызға болады. Қазір нағыз банкының сезоны болғандықтан, кез келген дүкеннен немесе базардан осындай жеміс-жидектерді арзан бағада алып, банкі бассаңыздар болады. Қыздар, тағы да айта кетейін, дәл менікіндей жеміс болсын демеймін. Өздеріңіз үйіңізде қандай жеміс бар, огородтан немесе дүкеннен алсаңыздар, любой жеміс-жидектермен жасауға болады. Міне мен қараөріктерімді осындай 5-6 данадан салып шықтым. Енді үстіне мен шабдалыны осындай бөліктерге бөліп, әр банкіге осылай 2 уыстан салып шықтым. Дайын болған банкілерімізде сақырлап тұрған суымызды құйып шығамыз. Және осының бетіне крышкамызды жауып 5-10 минутқа қойып қоямыз. Егер менің видеом ұнаса, каналыма жазылып, комментарий бөліміне өз пікіріңізді қалдырып, лайк басып кетсеңіздер болады. Міне біздің банкымыз 5-10 минут тұрды. Енді таза кастрөлді алып, банкымыздегі суымызды қайтадан осы кастрөлге құйып шығамыз. Қыздар, сіздерге лайк бақ болсын, крышканы осылай пышақпен тесіп пайдалануларыңызға болады. Міне соңғы банкымызды құйып алдық. Енді осыны газге қайтадан сақырлатып қайнатып аламыз. Оған дейін банкілерімізге біз шекерімізді салып шығамыз. Қыздар, шекерді салған кезде міндетті түрде өлшеп салыңыздар. Мен өзім бір кружканы таразымен өлшегенде 200 грамм болды. Яғни менің банкым 2 литр болғандықтан, мен бір кружка, яғни 200 грамм шекер салып шықтым. Егер де сіз 1 литрге жапсаңыз, 100 грамм шекер саласыз. Егер де 3 литрге жапсаңыз, 300 грамм шекер салып шығасыз. Міне қыздар, жаңа біз газде қайнатып алған суымызды қайтадан банкыларымызға осылай ожаудың көмегімен құйып шығамыз. Егер видеом ұнаса, каналыма жазылып, бұдан да басқа видеоларды қарап, лайк басып, комментарий жазып кетсеңіздер болады. Қазақстанның дамуына үлесін қосамын десеңіздер, бүкіл Қазақстанның осындай қазақша каналдарына жазылып, өздеріңіздің ойларыңызды бөлісіңіздер. Міне осылай барлығын құйып шығамыз. Енді банка жабу құрылғысымен банкыларымызды жаймен деп осылай оңнан солға, солдан оңға қарай бұрап шығамыз. Міне қыздар, енді банкыларымызды осылай дөңгелетіп отырып, шайқап аламыз. Себебі біздің түбінде қалып қойған шекерлеріміз қатып қалуы мүмкін. Сол үшін осылай ары-бері дөңгелетіп, банкыларымызды төңкеріп, үстіне одеял немесе көрпе болмаса қалыңдау киімдерді жауып, 2-3 күнге орап қоямыз. Міне біздің банкыларымыз осындай болды. 2-3 күн ораулы тұрды. Енді осыны қараңғы жерге немесе мұздай бөлмеге сақтасаңыздар болады. Сіздермен болған Кәмшат. Егер видеом ұнаса, каналыма жазылып, подписация бөлімін басып, лайк басып кетіңіздер.